Өңірде су тасқынына қарсы жұмыстар облыс әкімінің тікелей бақылауында. Ералы Тоғжанов төтеншеліктермен бірге тасқынды болдырмау бағытындағы жұмыстарымен танысты. Темірмен Алға ауданына қарасты өзен көлдің жайын көріп шықты. Соңғы күндері ауарайы күрт жылынып, облыстың оңтүстік бөлігіндегі аумақтарда қар ери бастады. Жағдайды бақылау мақсатында мамандар тікұшақпен қауіпті аймақтарды көріп шықты. Ең бірінші жер қарағанымыз осы Ақтөбе қалаға келетін ең бірінші бізде деген өзендердің алқаптары қар жинайтын, су жинайтын, бұл деген Жіңішке, Жерұйық деген елді мекенінің маңында соны жоғары жақтан қарап шықтық. Онда деген қазіргі таңда қар әлі қалың, өзен жүру әлі басталған жоқ. Әрі қарай біз деген осы Алға ауданында Қайынсай ауылының маңында сол жағдайды қарадық. Одан кейін сол Көлтабан деген жерде Алға ауданының әкімдігі болашақта деген осы суды ұстап қалу үшін үлкен бөгет салу жоспарлап отыр. Сол мәселені деген сөзге тоқтап, облыс әкімі Ералы Құпанұлымен Алға ауданының әкімі пысықтап сояқта қарады. Екі күн бұрын Байғанин ауданына қарасты Алтай Батыр маңында су өткізру құбырын су шайып, үш елді мекен орталықпен байланысты үзген, бүгінде қауіп сейілген. Су шайу мәселесі бойынша Байғанин ауданында ол деген жаңағы Қарауылкелді Оймауыт бағытында орналасқан жолдың бойындағы су өткізу құбырын деген келген судың деген өткізе алмай, соның себебінен Алтай Батыр маңында көпір емес, су өткізу құбырын деген су шайып кеткен оқиға орын алды. Қазіргі таңда үш елді мекен тікелей байланысқа аудандық орталықпен жоқ, бірақ олардың деген байланысы қазір Атырау облысы құлсары арқылы жаңағы азық түлік дәрі дәрмек мәселесін шешуге мүмкіншіліктер бар. Құбыр су деңгейі, Сағыз өзен су деңгейі түскеннен кейін қалпына келтірілетін болады жол қызметтерімен. Айта өтейік, төтеншеліктер су тасқыны кезеңі үшін 1500 қол күші мен 500-ге жуық техникасын әзірлеп отыр. Бұған дейін 12 елді мекенде тасқын қатері бар деп анықталған болатын. Әзірге облыс бойынша жағдай тұрақты бақылауда дейді. Назерке Өтеген, Жансай Әбдікәрім, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.